Сәлем достар, сіздермен бірге онлайн каналы. Бүгін біз сізге ағылшын тілінде 5 мини сериалды ұсынатын боламыз. Ол не үшін? Себебі мини сериал көру арқылы ағылшын тілін дамытуға болады. Ағылшын тілінде еркін сөйлеу үшін жаттығу керек. Сол үшін кей адамдар ағылшын тілі ана тілі саналатын елдерге барып, бірнеше ай жергілікті тұрғындар арасында өмір сүріп, жұмыс істеп, саяхаттау арқылы тәжірибе алмасады. Ал енді бірі ағылшын тілінде сериалдар мен фильмдер қарайды. Бүгін біз сіздің назарыңызға ағылшын тілін үйренуге көмектесетін 5 мини сериал тізімін ұсынамыз. Фильмдер мен сериалдарды ағылшын тілінде қарау не үшін маңызды? Біріншіден, тіл иесінің сөйлеу мәнеріне үйрене бастайсыз. Әңгіме айту ырғағы мен эмоцияларды көрсетуді меңгереміз. Кітаптардан табыла бермейтін сөздермен қорымызды байытамыз. Сленгтер, идиомалар мен аударуға келмейтін тіркестерді үйренеміз. Және грамматикалық құрылымды түсіне бастаймыз. Есту арқылы оны өзіміздің сөйлеу мәнерімізге келтіріп, әрі дыбысталу дағдысын дамытамыз. Және де тіл иесін әзілдерін түсіне бастаймыз. Ал бастайық достар. Бірінші мини-сериалымыз The Lost Room – жоғалған бөлме. Деңгейі pre-intermediate және intermediate деңгейі. Елестетіп көрініші. Қонақ үй бөлмесіне кіресіз де, уақыт пен кеңістік арасында жоғалып кетесіз. Сізді тек бір түрлі заттар арқылы таба алады. Адамды бір жерден екінші жерге ауыстыратын автобус билеті, немесе уақытты баяулататын тарақ. Бас кейіпкер Джо өзінің қызы Аннаны табу үшін барын салады. Үш бөлімде түрлі акцентте сөйлейтін кейіпкерлер пайда болады. Соған қарамастан, оларды түсінуге болады. Келесі 11-22-63. Интермедиат деңгейі. Ағылшын тілінің мұғалімі Джейк Эппинг уақыт кеңістігімен саяхаттап 1960 жылға тап болады. Оның басты міндеті Кеннедидің өліміне жол бермеу. Бас кейіпкер бұл міндетін дұрыс атқара ала ма? Өйткені ол өзінің өткен өмірге қалай бауыр басып қалғанын байқамай қалады. Сериалдан кейін сөздік қорыны саясат, тарих, уақыт туралы бірнеше тіркестермен толығатыны анық. Келесі Band of Brothers – қарулас бауырлар. Интермедиат деңгейі. Өмір мен өлім жауабы табылмайтын, әрі мәңгі талқыланатын тақырып – достық. Өмірдің мәні 10 бөлім бойына сөз етіледі. Мұның бәрін түсіну үшін өмір жолдары қиын жақпен сәйкес келген қарапайым әскерлердің өзара диалогына көз жүгіртуге тура келеді. Келесі мини-сериалымыз Black Mirror – қара айна. Интермедиат және Upper Intermediate деңгейі. Қазіргі әлем сізге ұнай ма? Технологияның жылдам дамуы сіз үшін қорқынышты емес пе? Адамдар арасындағы қарым-қатынас 10 және 50 жылда қалай өзгеруі мүмкін? Бұл мини-сериал тек тыңдау және сөйлеу дағдыларын жақсартып қана қоймай, жоғарыдағы сұрақтарға да жауап береді. Келесі A Young Doctor's Notebook – жас дәрігердің жазбалары. Pre-intermediate және intermediate деңгейлері. Жас дәрігер Владимир Бомгард Москвадағы медицина институтын аяқтап, тәжірибеден өту үшін ауылға келеді. Оны қиын, әрі қызықты сәттер күтіп тұрған еді. Қызметі оның тұлға ретінде қалыптасуына септігін тегізеді. Осымен достар, сізге ұсынған мини-сериалдардың тізімі осы. Біз сіздерге күніне кем дегенде 1 сағат ағылшын тілінде видео, фильм немесе сериал қарауды ұсынамыз. Басында түсініксіз қиын болғанымен, естен мынаны шығармаңыз. Practice makes perfect. Яғни, жаттығу жасай-жасай бере, біз өзімізді жетілдіріп дамыта аламыз. Келесі кездескенше достар, видеомызға лайк басып, коммент қалдыруды ұмытпаңыздар. Ал сіз біздерге қандай мини-сериалдар немесе фильмдер ұсына аласыз, видеоның астына қалдырып кетіңіздер.